Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бізде хол видео. Яғни бұл біреулер білмесе, бұл белгілі мерзім ішінде менің сатып алған заттарым. Бүгінгі хол көктемге арналады, яғни менің көктемге кішкене жазға таман алған заттарым туралы болады. Бірінші сырт киімдерден бастайық. Ол менің сары пальтом, яғни ол қысқа. Менің инстаграмда өте танымал болған пальто. Инстаграмда бұл пальто менен өте де көп суреттер салына бастады наурыздан бастап. Өте әдемі шынымен пальто, яғни яркий пальто, вот қысқа, қалында жұқады, но қалында сықтамайсында, жаурамайсында. Өте жақсы дәл қазіргі ауа райына. Екінші ол тағы да куртка емес, бірақ та джемпер де емес, короче бомбер. Өте танымал түстердің бірі, мына жерде камера көрсете алмай тұрған шығар. Қою жасыл түстес, маған комментарияда бір адам жазған сияқты. Қою жасыл түстес, жұқа, ол өте жұқа бомбер, яғни оны жазда даже киюге болады, жаздың кішкене суытқан күндерінде. Негізінде бұны маған мамам 8-ші мартқа сыйлаған болатын сыйлық ретінде. Және де осы сезонда мен бір шарф платок, шарф или кім қалай айтады, иесі болдым шарфтың, платоктың. Ол өте әдемі, өте сондай ерекше платоктардың бірі. Яғни бұны да 8-ші мартқа сыйлық бір жақын адам, жақын досымыздың. Келесі сәт бізде ол өте уже жылы, шынымен де ауа райына арналған киім, зат десек болады. Ол мінекі көрсеңіздер ұзын, яғни тізеге дейін жетеді. Жилетка, наверное, солай айтса болатын шығар. Бірақ алды ештеңке жоқ жабылатын, және мынандай жерлері былай тұрады, былай ашылып. Екі қалтасы бар екі шетінде. Келесі кішкене рубашкалар көрсетіп жүрейін, рубашка, блузка. Мына менің рубашкамды де сіздер көрген шығарсыздар инстаграмда. Мен оны көктемнен бастап өте көп кие бастадым. Мен негізінде, егер де мен бір затқа ғашық болып қалсам, мен соны күнде кие бере алатын боламын. Және соңғы болды немесе болмады деген тег та соны осы немен түсіргенмін, рубашкамен. Келесі блузка өте ерекше блузкалардың бірі. Бұл мынандай блузка. Көріп тұрсаңыздар, оның түсі, яғни расцветкасы өте ерекше. Яғни мынау қолы жасыл түс, салатовый жасыл. Мына жері ақ, мына жері салатовый, мына жері ақ. Жағасы және жеңдері көк түстес. Өте ерекше, өте әдемі блузкалардың бірі. Көріп тұрсаңыздар, ол өте жұқа, яғни бұны қазір кисеңіздер жаурап қалуларыңыз мүмкін. Және де қатты көрінбейді, кішкене іште киімдерді көрсетеді. Вот бұны мен Тараз қаласында бана деген магазиннен алғанмын. Келесі көрсететін нәрсені қалай айту атын да білмей тұрмын. Наверное, накидка қазақшасы, білмеймін даже, бұл жилетка да емес, не де емес. Короче, алдында ештеңке жоқ болатын, ұзын. Және де аяқ жақтарында, мен қолым жетеді, аяқ жақтарында мынандай бахрама бар, қазақша қалай айтады. Бахрама, короче, мынандай желбіршектер, өте көп желбіршектер. Жеңдері до конца емес, яғни мына 3-4 болып келеді. Және көрсеңіздер, жеңі менен қолы бірігіп кеткен, яғни ол сондай былай ұшып жүрген сияқты көрінеді үстіде кигенде. Келесі зат тағы да үстіге, ол жилетка. Мінекей былай көрінеді, яғни қазір сіздер оны мүлдем көріп тұрған жоқсыздар, яғни ақ пен ақ кішкене кетті, мен былай көрсетейін. Көріп тұрсаңыздар, ол өте әдемі тоқылған, тоқылған. Және астынан, асты жақтарында да кішкене желбіршектер бар. Өте әдемі ою немесе өрнек арқылы тоқылған. Өте ерекше тоже бұндайды сіздер көп адамдардың үстіне көрмейсіздер. Яғни жазда мысалы кисеңіздер болады бұны. Пляжда мысалы купальниктің сыртынан немесе сондай топтың сыртынан кисеңіздер, яғни ашық түстес, мысалы прям розовый немесе жасыл ашық қанық түстес сондай кисеңіздер, купальник болсын, топтар болсын, спорттық топтар болсын, мынаның сыртына кисеңіздер, менің ойымша ол өте әдемі көрінетін болады.
Және бұны да сіз мен көріп тұрғандарыңыздай, Тараз қаласында Бана Бана деген магазин алдым. Мен бұны Инстаграмда көрген кезінде мен бұл футболкаға өте қатты ғашық болып қалдым. Ол енді бізде футболка қара түстес, қысқа, нормально, қатты емес, және де алдында өте сондай әдемі сурет бар, оқта сондай өте ашық түстерден жасалынған Gucci, Gucci, Gucci деп жазылып тұр, және де олардың белгілері, матасы сондай денеге жабысып тұрады, және салада тұрмайды, жабысып тұратын мата, созылатын мата, жақсы созылады, және де сразу кигенде үстіге жабысып тұрады, және матасының өзі сондай. Бұны мен Тараз қаласында Бора Тараз деген магазиннен алғанмын. Кіріп көріңіздер, бар шығар деп ойлаймын. Бітіп кетпесе, шынымен де өте әдемі футболкалардың бірі. Не бұл джинсы. Бұны мағаныма 8-ші наурызға сыйлығы жаңа бомберменен осыны сыйлаған. Оның джинсы. Өте көп жұрттықтар менен алды. Мені қарасаңыздар. Мына жерден бәрі өте қатты жұрттық. Маған өте қатты ұнады. Келесі бізде аксессуар біреуіне, ол бізде ұндай сумка кішкентай, неде белдігі бар, ремешокта. Вот, өте әдемі сумка, бұл мамамның тағы да маған сыйлығы. Мына жерінде ұндай белгі, орнамент бар, ашамыз үшін. Өте необычный жасалған сумка, шыныменде менде бұндай әлі сумкалар болған емес. Ортасында ұндай несі бар, ұндай ашасын. Бір отсек, және де екі, соның шетінде екі қалтасы бар, замокта тұратын. Өте ыңғайлы, өте көп зат сияды ішіне, шынымен де мен таңғалып қалғам. Таңғалып қалдым, бір ретте онда бір рет сырт қалып шыққаннан кейін. Және де көп зат сияғанменен ол сондай жинақы, кішкентай болып көрінеді. Вот. Келесі мен енді қалайша мен аксессуарсыз бола аламын. Яғни мен осы жолда маған тағы да бұл мамамның сыйлығы. Яғни заттардың бәрі маман сыйлығы десем ғой, өйткені мен әлі өзім ақша таппаймын білесіздер. Вот, мына жерде бізде сақ бұл комплект, яғни сырға и сақина күмістен. Өте әдемі, өте сондай нежный. Мен ешқашан да мындай настолько нежный заттарды алып көрген емеспін. Яғни білмеймін неге екен, сол жерде көрген бетте маған олар өте қатты ұнады. Қолда да, құлақта да өте әдемі көрінеді. Достар, менің осымен заттарым бар бітті. Сіздерге менің заттарым ұнады деген ойдамын. Арғы жолғы қол видео өте көп жақсы комментариялар алдым ол холдан. Ол холды әлі көрмесеңіздер, мен аста ссылка қалдырып кетемін, міндетті түрде кіріп көріңіздер. Рахмет менімен бірге болғандарыңызға. Лайк қойып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен Ботафлай. Келесі кездескенше, қош, сау болыңыздар.